Hayırlı saatte dostlar. Әлгіні болықны тығып жібердім. Қазір біз сен ашында зор ұлы оңған болған табақтан қобақ, алма, апельсин қопнашында шеп тәні пирог қыдабыз ала бірсі. Хан ол пирогны меңа кешегіне түнні білен Қазақстанда yaşаушы милләттәшебез Флора ханым жіберді. Ана қарағыз әлінен оңған. Енді қолын ішілі, әс ұрлықлы, өшеккені несіз біздің қобағыбыз. Әмияны шестартан, бұнары тұғибыз. Мен бая жамағайт қобағыны турибыз деп айттым, ләкин біз турамайбыз, қобағыны шығарабыз теркадан. Начинка теркадан шығарылы. Әйткенімше кило 600 кило 700 болса ебек начинка. Оның ішіне қобақ, 4-5 зур алма, 1 апельсин керек болашақ. Вот. Сіздің бұл пирогны пішіріп қарағаныңыз бардыр, меңі қалса. Но мен бірінші тапқыр пішірем. Шымыр көрер. Әкімдер ішімдік бұян қалыптыр. Кімдір аны кешір пирогы деп та ерді. Жалғышмасам, қомыры да шындай. Прямо бет пушистый бұла. Әлі инде алма жоқ. Но біздің әйтек қоршы яқтағы бақшада бар күзгі алмалар. Шынынан Антоновка кібігалар. Қазір шынынан шығып алма өткіреміз. Башта әзірлеп қоям. Қырып. Әрелеріне бір сауыт керек екен. Түп қырылып бітмегенлерін сауып барға. Міне шушындай зор бакал білен мен солдым. 1 бакал ұн, 1 бакал шекер, һәм 1 бакал монный. Мен солдым 1 пачка разрыхлитель. Бұл атам. Менің есіме түшті. Бұл өзінің бұлай тіріп кімдеріңдір шарлотка ясағанлары бар. Қомырын ясағанда есіме түшті менің бұл рецепт. Тобаны мойлап әзірлеп қойдым. Тереңірек тоба керек, çünkü ол слойлы. Слой салынған ұн. Әймен қомыр. Мен ушылай бір нәрсе салмайбыз. Сухом виде, құры. Значит, стакан муки, стакан манной крупы и стакан песка. У меня достаточно большой бокал был. И 1 пачка разрыхлителя. Менің арасында Ошша сөйлешушілер де бар. Олар тота шағына сөйлесен деп жазалар, шоңа көре. Так, все. Өзімені болғаттық. Қазір ішлеу пирогны начинка білен біргелеп натыр үстіріп табаға салу моментіне келіп жеттік. Міне біздің начинка. Начинкада, значит, кило 300-ден артық, где-то кило 400 деп айтайында да қырылған қобақ, 4 зур алма, һәм апельсин, 1 апельсин, 2 штук мандарин. Апельсин шондай зур еді, мен аны міне тышларында қырдым, көресіз ме? Теге тәмі шықсын деп хан ішін полностью сытып, соғын шығардым. Шулай лимонның тышын әзірек қырдым, алманы шестартпаны қырдым. Биттемді ма песок салмайбыз, бұлғатабыз, бұл шын екені ароматты начинка. Мында біздің олдан әзірленген
1 стакан un, 1 стакан шекер құмы, 1 стакан манный ярмасы һәм 1 пачка разрыхлитель. Әзірләп қойдым шулай 180 грамм ақ майны морозильниктан алып шығардым теркада. Оллаға тапшырып башлайбыз. Бірінші слой біздің әлбәттә қомар. Біздің получается 4 слой қомар, 3 слой начинка. Начинканы салабыз. Начинканы өзіне ашарлық. Прям шундай тәмле. Әзірәк сулы. Сулы болса да берейбет, чөнки прямо нежный болып, тәмле болып пішсін үшін. Сізге әзмес көрінемін. Так. Мен, конечно, алдан іріп қою, қырып қоюым әйбәт болмаған майны. Секундында алдан қырдың керек. Чөнки бұл уже іри башлаған көресің. Жемчугтардан да распределить әйбәт етіп. Мұның үстіне генә прям красып алған. В общем, біздің пирогыбыз әзір. Менің начинка әзірі артып қалды. Чөнки менің табам, хотя нинди қалың болса да, тағын бір слой, может, слойларын әзірек салғанмындыр. Вот. В общем, болып шықты кебек. Қазір енді духовкаға кіртіп жіберем. Аннарысын сізге пішкен рәвішімен көрсетірмін. Сізге пішкен пирог кіріп кетті. Аллаға тапшырып. Ой, шундай тәмле болып пішті пирогыбыз. Вообще. Ага, вот корочки ясалған аның тышында. Прямо корочки ясалырға тиешиді. Вот как раз. Қайнар кейіне кесмейбіз, күтәбіз суынғанын. Суынғаш кесерге керек, олайса ол жемірлі қайнар кейіне кескеш. Суынғанын күтіп тұрмадық. Шундай тәмле. Песочное тесто, блин. Это что-то.